әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл Берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бүгін біз сіздерді мәдениет қайраткері Суретшілер одағының мүшесі Батухан Баймен ағамызбен және оның шаңырағымен таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Батухан аға бар ма? Мына жаққа кіре беріңіз. Рахмет. Көш, мен бәрін елім, мен нелерін бәрін бұрап, не алып өсіз, мен бәрін яқтым, мен бәрін. Ассаламу алейкум. Оо, алейкум ассалам. Қалайсыз, Батухан аға? Қажы бақан бауырым, қалай? Жадан Аллаға жақсы, өздеріңіз ұлайсыз. Ассаламу алейкум. Оңтүстікте әбден қыс болғанда, боран болғанда келсін деді. Жеңіл киініп алыпсың күнің болсын. Енді қанша қар жауса, боран болса да, туған жердің топырағы ыстық болып тұрады ғой. Сол ыстықтың күшімен жүрміз. Жексенбі жұмыс па сіздерде, қалай өзі? Жоқ, мына енді бізде мынандай қыс ылғи бола бермейді, мынандай қыс ауыр. Түнде қалың қар жауып, енді балалар еске алды сәл реттеп, ана қарды күреп, мына жұмыстарын ана қатпамасын деп, әрқайсысы өз түрліктерін жасап отқан жөні бар енді. Бәрі емес енді сөйтіп, біраз балаларға өздерінің әрқайсысы өз түрліктерін жасап отыр. Мына енді ақыры енді өздеріңіз келіп қалдыңыздар, мына енді қазір мына енді формовочный цех дейді, форма алу, құю, сол жерде жасай береміз. Енді мына қазір мына біз балалар жасайын деп жатқан мына енді оюлар ма? Мына орнаменттер, қазақтың ұлттық орнаменттері мынау. Қазіргі соңғы материалдар бар мына фибробетон дейді, полиуретан дейді, жаңа стекло нелерді қосылып істелетін жұмыстар. Олар мына енді формаларының бәрін кеше сүртпеген, мына аязда қатып қала ма деп келіп әрқайсысы өздерінің жұмыстарын жасап жатқан жайы бар. Сұраныс көп па қазір? Енді сұраныс болғанда әр кезде әрқалай. Кей кезде қысты күні осы жерде жылытып, қыстай жаңа борандатып жұмыс істеп жатамыз. Кей кезде жаздың күндері жұмыс болмай қалатын жағдайлар да болады. Кәдімгі сыртқа шықсаңыз көп істеп қойған жұмыстарымыз бар, солардың бәрін енді тапсырыс болса, біз енді жұмыс жоқ деп қарап отыра бермейміз. Істей бересіздер? Істей береміз, кейін неғылса реализация ете береміз. Енді қазір саябақтар көп салынып жатыр ғой, олар саябақтарға әдемі ғой. Сол саябақтарға ұлттық дүниелерді қою, фольклор дейді ғой, фольклор сондай нәрсе жасап жатырмыз. Әсіресе мына шетте құмырауларыңыз әдемі екен. Құмыра енді құмыра баяғыдан ата бабамыздан істеліп жатқан құмыра деп ойлаймын. Біздің мынау түркістанымыз бар, отырарымыз бар, сығанағымыз бар, сайрамымыз бар. Құмыра біз үшін соншалықты бір жаңалық емес. Ол біз құмырамен көріп өстік, жасап өстік, жасап жатырмыз, бізден кейін де жасай береді. Алла бұйыртса. Ал енді біз кім балалар түріктерін жасай бердім. Біз бара берейік былай қарай. Жинақ сыпсы. Мынау енді сонша жылды еткен еңбегіңіз ғой енді көрініп тұр ғой. Сол кездегі облыс әкімдердің берген Атамқұловтың Мырзахметовтың мына қазіргі Түймебаев. Бүкіл әкім сізді марапаттап отыр екен. Енді соның бәрі енді жетістіктің арқасы ғой деп өзім ойлаймын. Енді мынау енді Суретшілер одағының берген марапаттары. Мен 14-ші жылы Алматыдағы Қасиев атындағы өнер мұражайында графика саласында Сидоркиннің кейін жеке көрмесін жасаған мен болып тұрмын, екінші суретші. Сол кезде берілген марапаттар. Одан кейін тағы да сол кездерде үздік суретші деп аталған Қасиев атындағы алтын медаль бар, сонымен марапатталдым. Қазақстан суретшілер одағының 80 жылдық медалімен марапатталдым. Үздік еңбегі үшін енді айта берсең ондай марапаттар жетеді. Елге қызмет еткеннен кейін марапатталғанда жасырмау керек. Ал мына жақта енді мынау нелерде басылымдарда, газеттерге, журналдарға, кітаптарға шыққан осы жерде мына 5 томдық Қазақстан өнерінде сінде графика шыққан нелер, бөлген ана конфедерация союз художник шығарған кітаптар, мына Испанияда Абай жайында альбом шығарған осылардың бәрінде барған жеріңізде кітап арқылы оқып жүреді ғой. Соның ішінде менің де туындыларым бар, мен жайында жазылған ана газеттер, журналдар, ана Намат деген жаңағы журнал, одан да жаңағы белгілі өнертанушы ЮНЕСКО негізінде жұмыс жасайтын Камиля Лидің мен жайында говорящая стрихи деген несі жазылған кітап жазылған. Ал енді одан кейін мына бір кітаптарым тұр, анау менің өзім ұстазым белгілі суретші профессор Темірхан Нордабеков, қазір Алматыда
әлде дәріс береді жастарға, өзінің сондай графика мектебі бар ашқан. Сол екеуміз қосылып шыққан альбомымыз Темірхандар деп өткен. Батухан бай мен ұстаз һәм шәкірт деген жоба бойынша шығып, үлкен көрме болып, республикалық деңгейде аталып өтілген. Ал енді мынау қазіргі мынау қолым ұстап тұрғаным осы 2016 жылы шыққан жеке өзімнің альбомым енді. Ох, мен мына өздерің келіп қалдыңдар, мен өздеріңе бір орындарыңа бір жазып, қолтаңбаңды жазып берейін. Бәрекелді, бәрекелді. Так. Біз қолтаңбамызбен алсақ, жақсы ғой. Ал мынау енді неде асыларына ұжымына ізгі ниетпенен Батуханнан мынау не дейді, сендерге де шығармашылық табыс тілеймін. Сендер де өнер адамсыңдар, ылғи ізденісте жүрген жігітсіңдер. Әйтеуір мына елімізге сондай осы мынау шариғатты мынау нені насихаттап жүрген жігіттер, сіздердің жолдарыңыз ашық болсын, жетістіктерге жете беріңіздер, жақсылықтарды жолыға берейік. Ал міне рахмет ұжымдарыңызға. Әрі ал енді енді бүгіндегі нәрселердің бәрі енді менің жеке шығармашылықтарым ғой енді. Иә, осының бәрі енді қалай жасалады, қалай істелінеді, қандай нәрсе екенін бәрін сол төбеде шеберхана шығып көріп жүріңіздер. Жүріңіз. Бұл жақта шеберхана ғой. Шеберхана, шеберхана енді адам жұмыстардың қалай жазылатыны, қалай жасалынады деген сияқты нәрсе. Оның жөні қандай, қандай материалдардан істелінеді. Сондай көзбен көргендей болмайды да. Иә, солай қарай жүріңіздер. Кәдімгі. Мынау жеке шеберхана. Мен енді өзім мына графикамен айналысамын ғой. Иә, иә, иә. Мына графика деген не нәрсе деген кезде көп адам түсіне бермеуі мүмкін. Мына линография дейді, мына линолеумде жасалады мына. Міне мына кәдімгі қолға түсірілген еденге түсірілген линолеумде. Иә, иә. Соны дайындап, осыған өзіміздің ойымызды, суреттерімізді, ойларымызды саламыз да. Немен саластырсың? Оны карандашпен қағазға саламыз да, мұны калькіменен каприоліне қағаз дейді, соны осыған түсіреміз, ондар енді ұзақ процесс. Бірақ жалпы соны түсірікті болсын деп мынандай іштей келдейді мынау. Біздің карандашымыз болсын негізі. Осымен мынандай суретке саламын мынандай. Ой, бәрекелді. Мына бүйтіп ойлар бәрін. Көрдіңіз ғой? Осылай көкпен сырлаймын мына. Астындағы ақ болып өз суреті түсінікті болады да. Түсіндім. Әр түрлі размердегілер мында. Бұл былайша айтқанда карандаш сияқты нәрсе. Енді қаламмен салғанды өшіре аласыз ғой, мынаны не істейсіз? Бұны бір кесте өшіре алмайсыз. Бұл жерде қателік жіберуге болмайды. Мәссаған. Бұл соншалықты сондай мұқияттылықты. Бір мына графиканың өз өнеріңіз сондай өзі, бір артық сызық, бір артық штрих болмау керек. Егер де мынадай қазір қателесіп кетсе, мен оны тастаймын, болды. Жарамайды. Мен өзі қайтадан ойлауым керек. Сол үшін қателесуге тырысамыз. Байқауымша жаңағы сыртта құмыралар тұр. Мына жерде ауыл, өзіңіз кішкене қазақылыққа жақынсыз, е? Енді қалай деп айтсам, мен фольклорға өте жақын адаммын. Бәсе. Неге десеңіз, онда менің өзім шешемнің өзі бүткіл ауылдың жаңағы киізі, кілемі, алашасы, бәрін киім пішуі, тігуі, ауылдардағы бүткіл әр күзге қарай әр үйде апта сайын киіз басу жағы асарлатып, соның басасында бала болып жүгіріп ойнап жүрген бала, мен үшін бұл нәрсе құмыра болсын, я болмаса мына ауылдың жағы фольклор болсын, мен үшін ол бір соншалықты таныс нәрсе емес. Мен сонымен өскен адаммын, соны солармын. Құдайға шүкір. Енді әрқайсымыз түрлі мамандықта болсақ та, сол қазақылығымызды ұмытпасақ, ұлттығымыз дамиды деп ойлаймын. Әлбетте мына өнерде негізі өнерге көп көңіл бөлу керек. Неге десеңіз, енді әр мемлекет өзінің бір сондай шығарған бір заводтың элемені емес, өнерімен мақтанады. Ұлттық код. Ұлттық коды сондай нәрсемен мақтанады. Сол үшін оған өте көп көңіл бөлу керек қой деп ойлаймын. Қазақылыққа жақын екеніңізді білдік, және сізді қажы деп естідік. Қажылығыңыз қабыл болсын. Енді сіздей кісі баланы қалай тәрбиелейді, шаңырақты қалай берекесін келтіреді, сол бізге жұмбақ болып тұр. Үйіңізге барсақ рұқсат болса. Енді Аллаға шүкір деп айтайын, енді қазір Алла берген үш бала, бір қызым бар еді, бір балам Алла өзі қайтып алған, қазір екі балам өзі сондай жеке кәсіпкерлік салада жұмыс жасап жатыр. Ол кісілер де екеуі де үйдегі жеңгең де бәрі қажылықта болған, бес уақыттары бес уақыт намаз оқиды, өздері қарамағында жеке бизнесінде 30 шақты жұмыскерлер істейді, олардың бәрі жаңағы намазхан жігіттер. Қазір сәтін салса үйге қарай кетіп жатып, төре тұр соғып көрмепкедейді ғой. Құдай қаласы дұрыс. Ал енді барайық, соған қарай жүріңіз.
Олдарыңыз ба? А, олдарым мына. Айнылай қалып. Үлкен ұлым Аслан. Аслан қарды. Аслан қарды десе болады. Өте қуаныштымын. Мына кіші ұлым Нұрсұлтан қарды десе болады. Қажымхан. Әкелерімді түсірді. Аллаға шүкір, қазір соның келді. Мына жолда кетіп бардым. Өздеріңе соғып отырмыз. Мен сендерге осы заманның жігіттерін жоқ сендер енді мына не істейді, не қоятындарын өздеріңе жақсылап айтып түсіндіресіңдер. Бұл да бір отбасылық кәсіп қой. Кәсіп қой енді. Қалай күн көріп отырмыз. Бұл жерде енді немен айналысасың? Енді біздің кәсіп автосервис дейді, бағана көліктерге қызмет көрсетеміз. Оның ішінде өзі бағана көліктің бет әлпеті түрін жақсартатын сервис. Детейлинг орталығы дейді оны. Яғни машинелерді полировка жасаймыз, бояймыз, химчистка жасаймыз дейді. Іші сыртын жақсылау, бәлкім даже жаңа көлікті одан да жақсы қып шығару, сол біздің кәсіп болады. Ішінде сыртында. Ішінде сыртында иә, толық иә, бағана бұзылған жер болса немесе не жер болса қорғау дейміз, бағана сыртын қорғаймыз, болмаса бұзылған жерлерін бояп жөндейміз. Көп па көлік? Иә, Аллаға шүкір, жұмыс жақсы жүріп жатыр. Сапаға қатты мән беруге тырысамыз, сол себепті бағана өзіміздің постоянный тұтынушыларымыз бар. Келет, іздейді бізді. Тағы кім өздері осы екеуін айналысасыңдар ма бұл жерде? Бұл жерде негізі жалпы коллектив 35-40 адамнан тұрады. Жалпы офиске келетін болсақ, офистің өзінде 6-7 адам істейді. Және іште бір 30 шақты ұсталар, мастерлеріміз бар. Жалпы тапсырыс қабылдап отырады сенде? Иә, өзіміз бәрекелді. Алма алма ағашынан алыс түспейді деп енді тура сіздің ізіңіз жалғағандай көрініп тұр маған. Рахмет, рахмет енді. Ал қазір жиналып онда ал аға, міне шаңырағыңызға да дәм беріп келдік енді. Жаңа жол жөнекей үйіңіздің тең жартысымен таныстық қой. Енді жеңгелерімізді таныстырып өтіңіз. Мына енді алла нәсіп қылды мына жаңа бір жерді аралап көріңдер енді. Мына енді шаңырағымыз біздің отбасымыз. Мына осы үйде мына жеңгелерің Әзиза осы үйдің несі шаңырақты егіп отқан мындай жеңгелерің болады. Мына ең кенжем менің үш баламнан кейінгі Назерке деген өзімнің қызым. Архитектор, қазір менеджер неде шетелге барып оқиын деп жатыр. Өзіңіз жалғаған осы қыз болды ғой. Осы қыз енді. Енді балалар енді біз енді біраз нәрсені көрдік. Мысалы елбасымыздың өзі айтқан тәуелсіздікті алудан оны сақтап тұрудың өзі сондай қиын деп айтқан. Негізі осыған мен сондай қалай деп айтсам сондай жоғары көзқараспен қараймын мен бұған. Бұл тәуелсіздік деген бұл бүкіл еліміздің, өзіміздің, бала шағамыздың, ұрпағымыздың болашағы деп ойлаймын мен өзім. Бұл тәуелсіздік кезінде біздің мынау жаңа жыл мерекелерімен елімен көлеңкеде қалып кетіп жатады. Көп нәрсе өзіміздің осы өзіміздің қазақтарымыз кезінде соны жаңа жылмен әуре болыпты, тәуелсіздікті ұмытып кетіп жатады. Иә. Оның негізі дұрыс емес, тәуелсіздік біздің нөмір бірінші мерекеміз болу керек. Ол тәуелсіздіктің ол бізге оңайлықпен келген жоқ, ол тәуелсіздік. Көпшілік адамдар айтады, тәуелсіздіктер сондай біз оңай қолын жетістік дейді, ол ондай емес. Ол қазақ 300 жыл бойы, 250 жыл бойы қаншама көтерілістер болды, қанша бір адамдар құрбан болды, қанша бір адамдар шейіт болып кетті сол тәуелсіздікті аңсап. Ең соңғысында 86 жылға немен келіп тоқталды да, сондай қиындықпен жеткен бұл тәуелсіздік бізге. Міне Аллаға шүкір, сендер көп нәрсені біле бермейсіңдер, біз тәуелсіздікке жеттік, міне қолымыз ұзарып былай жатқанда істеген нәрсемізді істеп, жасайтын нәрсемізді жасап, айтатын сөзімізді айтып жатырмыз. Бұрын сендер оны білмейсіңдер, кеңес одағы кезінде ондай нәрселер болған жоқ. Мен жеңгелдерің куә, қанша квартирадан квартир баспанада баспа қаңғырып жүрдік. Не пропискаға қоймай, не жұмысқа алмай. Сондай бір енді оны бәрін тізе берсек қазір ұятта шығар мүмкін. Бірақ осынша қазіргі заманда енді жұмыс істеймін деген адамға, былай тірлік істеймін деген адамға, жағдайым жөндеймін адам деген ешқандай кедергі жоқ. Тек қана болмайса тек қана оған өзің кінәлісің. Сол өзің ұйымдастың керек, өзің жасаң керек, өзің ұмтылуың керексің. Қазір заң да қолдап жатыр. Былай жақында басшылар да сондай жағдай жасап жатыр. Енді кемшілік болса болып жатқан шығар, бірақ енді ол көш жүре түзеледі. Бірінші біз осы нәрсені тәуелсіздігімізді сақтап қалуға, соны құрметтеуге, соны сондай ұрпақтан ұрпаққа қалдыруға біз соны үйренуіміз керек. Біреуді кінәлай салу оңай балаларды. Ол кінәлау ол өз бетімен жіберсең ол сондайға баратын нәрсе ол. Оны кінәлаудың қажеті жоқ, оны құлағына құю керек, оны тәрбиелеу керек, оқыту керек, көрсету керек. Өзің
сондай жолға лайықты болуың керексің. Біреуден талап қойып, біреуді тәрбиелеу үшін сен өзің сондай болуың керексің. Өзің тірлігің бәрін жаман болса, шариғатқа тура келмесе, ол сен балаңды қалай ол тәрбиелейсің? Болмаса өзің арақ ішіп балаңа қалай ішпе деп айтасың? Темекі шегіп жүр балаңа қалай темекі шекпе деп айтасың? Сол үшін адам бірінші пәленшеден, түген жерден кінәні іздемей, адам өзінен іздеу керек. Әке қандай болса, бала артынан солай ереді деп. Қарап тұрсақ, осы отбасылық кәсіпті дамытып жатқан екі бірдей ұлыңыз жеке кәсібін ашып, қызыңыз соңыңыздан еріп, міне архитектура болып жатса, енді біріншіден баланы еңбекке баулудың жолы, екіншіден өз еріктермен сондай бір кәсіп ашуға қалай бет алды бұл кісілер? Сіз жастық шағыңызда қандай болдыңыз? Мүмкін соған еліктеген шығар. Енді жаңа айтып кеттім ғой, бәрі тәрбиеден болады деп. Мен өзі әкемнің әкесі, Баймен атамыздың өзі иманды болған дедім жаңа. Бес уақыт намазын оқыған әкелеріміз де бәрі иманды болып өтті. Бәрі жұмыспен, сондай пейнетпен өмір сүрген адамдар. Кеңес одағының кезінің өзінде деп айтайын, мен былай сондай бір айлық алып, сондай қызмет істеген адам емеспін. Сондай онда ол кезде сүрештер одағы деген болатын, сонда жұмыс істейтінбіз. Не дейді, андай істегенсең аласың, істемесең алмайсың жұмысты. Сондай системада істедік. Біз андай бір 30-ге шығып, бір ай сайын қол қойып айлығын алған адам емеспін мен осы күнге дейін. Үкіметтен көмек күтіп жатқан адам емес. Үкімет береді, үкімет маған үй береді, үкімет маған мәселеске береді деп ондай нәрсені армандаған адам емеспін, шынымды айтайын. Әйтеуір тырбаңдап өзім сол еңбегіммен, пенетіммен осы үйді де салып, әйтеуір жабағана көрген жерлерімді бәрін ұйымдастырып сондай істедім. Мүмкін соның әсері болған шығар балаларға да енді ондай. Айтып отырмын ғой, ата көрген оқ жонар дейді, шеше көрген тон пішер дейді. Мен соны көріп өскен шығар, бұлар да өздері сол кәсібін қайланып. Мен бұларға сен осындай істейсің, сен ұстайсың деп істейсің деген маған енді ондай бір нұсқау болған жоқ. Заман жастардікі. Қазіргі сондай технологиялардың дамыған заманы. Біз қайта көмдерсізден қап кеттік біздің жастағы адамдар. Бұлар болашақтың адамдары. Өздері инициатива көтеріп, өздері ашып, өздері жұмыс жасап жатыр. Мен тек қана дұға жасап, қолдау, басқа не болады? Баймен әулеті деп айтуға бола ма? Өзіңіз қанша бауыр болдыңыз? Баймен әулеті деп айтуға әбден болады. Баймен атамыздың 4 баласы болған. Сол 4 баласын тараған адамдар қазір мен өзім тойдымалақта көріп, не болмаса кейбіреулерін, анау нелерін, немере шөберелерін, кейбіреулерін танымайтын жағдайға жетіп қалдық. Аллаға шүкір, көппіз енді ол жағынан, енді Алла көп көрмесін. Тағы бір таңғалып отырған нәрсеміз ғой. Мысалы мәдениет қайраткері деп жатыр. Түрлі атақ, даңқ, неше түрлі алғыс хат кірмеген жа жыл сайын Шымкентте әкім ауысса сізге марапат беріп жатады да мысалы. Бірақ енді сондай дәрежені, атақты бір көтеріп жүру оңай нәрсе емес. Ол үшін не керек адамға? Енді былай да адам өзінің істейтін, Алла берген нәрсені істей алатын нәрсені істей беру керек. Онан ол дәрежені, болмаса бір атақты, бір медальді ойлаудың қажеті жоқ. Ол өзі келе беретін нәрсе. Енді мынау мансақ, атақ дейді, болмаса аштық, болмаса тоқтық, байлық, кедейлік. Бұның бәрі сондай бір дәреже имандылыққа келетін нәрсе бұның бәрі. Адамның жүрегінде имандылығына. Барда шүкір деп, жоқта сабыр етіп, сөйтіп сондай қылатын нәрсе бұл. Бұл сондай бір өлшемдер жаңағыдай, соның біреуінің түбіне түсіп, болмаса бір сондай тұңғиыққа түсіп, бір уайымға түсіп кететін нәрсе емес, болмаса бір сондай шаттанып бәрін ұмытып кететін нәрсе емес, бұл имандылыққа келетін нәрсе. Адам жүрегінде иман мықты болса, кез келген еш нәрсе бұл өмірдің атағын алаңдамайды десеңші? Ешқандай алаңдамайды. Жақ көкемізді көрген кезде тал бойында қазақылығы бар, бір тұлғаны көргендей болдық. Оның үстіне жасаған еңбектері де кілең ұлттық, жылқы бейнеленген, құмыралар. Енді бұл кісінің жары қандай деген кезде сізді көріп қуанып отырмыз міне. Киіміне дейін қазақылығы шығып тұрған, ақ орамал асылған, асылана деп білеміз. Енді сізге бір сауалымыз болып тұр. Осындай елдің алдында жүрген ел азаматтарының үйдегі жағдайын қалай жасауға болады әйелдер? Енді әртүрлі жағдай болып, бұл сыртта жүретін адамдар болғаннан кейін әртүрлі жағдаймен келеді. Енді кейде тастап келеді жұмысқа, мінездерін кейде қайтып алып келеді сол кездерде.
негізі көкеңнің орны осы жоғары жақта компьютердің алдында отырады. Сол жерде тимесек екен осы кісіге өзімізбен өзіміз мына жақта балдарды алып ұйықтатып өзіміз бөлек де шаршап келгенде, шаршамай келсе сәл де болса енді аталарын көріп демалсын әкелерін деп жібереміз. Балдармен демалады. Ылғи жұмыста болып бір оқта текте бір демалуға уақыт тауып мына балдардың инициативасымен бір демалуға шығып тұрамыз. Сондай кездерде демалмаса көбінесе бұл кісілер енді түздің адамдары да сыртта жүреді. Баяғы аналардың дәдісі осы еді ғой, ер кісілердің үйде қатты миын ашытпай барынша тыныштығын күшейтіп, өйткені елдің алдына шығады ер азаматтар, азаматтар екен. Қалай әкенің қызметіне жақын қылуға болады осы ұл қыздарды? Мен өзім балдарымды сол неге сол жолдан көрі басқа бір осы жұрттың өкіметтің жұмысы дұрыс болып па сол заманда маған солай көрінді де, енді шынын айтып отырмын енді. Сөйтіп өз ұлдарымды суретшіліктен көрі негізі ана өнер адам болған екен қанша қалай алып қашсаң да бәрібір сол неге барып тығылады екен, бәрібір болмайды екен да. Өнерлі, Құдайға шүкір, өнерлі ұлда қызда. Дегенмен де осылар сол бір жолдан көрі бір әйтеуір басқа қасып алсыншы деп басқа бір оқытып, ана жақсы мектеп таңдап, жақсы не таңдап, оқу орын таңдап бір басқа салаға жіберсем деп ұлдарым енді заңа айтты ма, заңгер екеуі де заңгер, бір заң маманын оқып өздері сол мамандықты дұрыс көрді, сөйтіп солай бірен заңды білген дұрыс шығар деп солай бір енді мектепте жүрген кез, мектепті бітірген кездері бір қызмет болса дегендей сондай бір ойда болып сондай оқу заңды оқыттыңыз ғой. Оқыды да. Содан ол енді ол кезде сол дұрыс емес сияқты болып көрінді, сол осы көкеңнің кәсібінің өзі бір бірде бар бірде жоқ дүниеден көрі осы бір ай сайынғы баяғы сол дұрыс шығар деп соны оқытып сөйтіп жүргенде мына бір заман өзгерді да. Қазір ол кісінің кәсібі бұрын басқаларға қарағанда дұрыс жасап тұр да. Шынын айту керек. Басқалар осындай бір жеке кәсіпкер деген бір қазір енді дұрыс не болып кетті. Сондықтан мына балдарды сол бір қызметке тұрасыңдар ма деген неге қылған кезде мына үлкен ұлым ол бірде істен қызметтен көрі, бірақ енді істеді басында біраз үкіметтің жұмысын жас кездерінде істеді екеуі де. Дегенмен де ол жұмыстан көрі бізге осы жеке кәсіп ыңғайлы сияқты, осы бұлар енді жаңағы әке баладан озып туады дейді ғой, енді қазіргі жастардың көзқарасына қарап өздері осы жеке кәсіп дұрыс бізге осындай біз өзіміздің жеке ісіміз болғанын қалаймыз деп инициативасымен солай бір осы жеке кәсіп ашып үлкен ұлым солай бастап істеді. Кейін кіші ұлым да бітіріп келгеннен кейін біраз Астанада осы Шымкентте қызметтер істеді, біраз қызметтерді істеп көрді да ол бір бізге қол емес екен, ай сайын бір 40-50 мыңға қарап отырған, одан да бір мен де бір өзім осы әкем мен ағама көмектесіп жеке кәсіпкер болған дұрыс сияқты, бала шағамды асырауым керек ертең дегендей бір ойменен ол да жаңағы өкіметтің жұмысынан көрі жеке кәсіпке ауып кетті. Жалпы шаңырақтың берекесі неде деп ойлайсыз? Әрине ынтымақта, оны енді мен айтпасам да бәрі біледі ғой, ынтымақта ғой. Жаңа бәкең айтты ғой, елбасымыздың өзі сонша бір көп ұлтты мемлекеттің өзін бір неде ұстау үшін ынтымақты болу, ынтымақ тату үшін ауызбіршілік болу керек деп. Ынтымақта ғой, отбасының ынтымағында, әйтеуір берекенің өзі ынтымаққа ба келмей ма? Ынтымақта, сосын бір адамға бағынуда ғой. Өкіметтің өзі бір басшыға бағынса, үйдің өзі бір сол кішкене мемлекет болғандықтан бір адамға бағынып, біреуін тыңдап, бізде бір мынаны осы әкеңнің айтқан заң соны тыңдайсың емес, бізде әкесінің өзі бәріміз былай осы біздің бәкеңнің өзі отбасында әкесі балдармен ақылдасып істеген, бәрін балдар біледі, балдармен ақылдасып істеген, сол бізге өтті десе болады, сол не біздің отбасымызға. Кеш болып қапты дендек аға. Басталған нәрсенің ақыры болады деп мен бір күннің қалай өтіп кеткенін білмей қалдым. Рахмет. Жақсы, рахмет. Жұмыстарыңыз берекелі болсын, жемісті бола берсін. Мені үй жайды көрдіңдер, келіп тұрыңдар енді. Жақсылыққа келейік. Жақсы, рахмет сізге. Жақсы. Міне, шырайлы Шымқаланың шырайын келтіріп жүрген, ел көркіткен ел азаматының бірінің үйінде қонақта болдық. Әр шаңырақ дәл осындай берекелі болсын. Отбасымыз аман, отанымыз биік, отанымыз тыныш болғай.